Достар, баршаларыңа сәлем. Бүгін біз Ерсұлтан екеміз сендерге ерекше өзіміз сүйетін жан-жануарлар, солардың ішіне кішкентай жәндіктердің бейнесін жасаймыз. Білесің бе неге екен? Өйткені олардың барлығы қыс кезінде ұйқыға кетеді. Бүкіл қыс бойы ұйықтай, сондықтан біз оларды қыс бойы көре алмаймыз. Ал тек көктемде күн жылынған кезде бұл жануарлар мен жәндіктер ұйқысынан оянып, орман мен табиғаттың көркін келтіреді. Ал біздің қолымызда мынандай ермек саздар бар. Және де біздің алдымызда біздің ең сүйікті мультихикаялардағы кейіпкерлеріміз бар. Соның бірі мына қоңыз, иә? Екіншісі шегіртке, бүйтіп шырылдауық шегіртке ыршы-быршы ән салар деген тақпақ жолдарын сендерді жақсы білетін шығарсыңдар. Мінекей шегіртке алдымызда. Және де көже қоян бар, бірақ кейбір қояндар қыстада да жүре береді. Ал мынау шырыл, бұл да мультихикаямыздың сүйікті кейіпкері, көбінесе түнде жүретін лунтик. Енді Ерсұлтанның алдында марғау. Мяу! Сендердің үйлерінде марғау бар ма? Егер марғауларың болса, соған қарап отырып ермек сиязды алып, марғауға ұқсайтын бейнені жасап көріңдер. Менің марғауымды қарашы. Марғаулар деген қыста үйде болады ғой, иә? Дұрыс айтасың, олар үйде пештің жанында жылы жерде ұйықтаған жақсы көреді. Қашан дейді, олар ойнаған жақсы көреді, сосын марғаулар. Марғауларға ойыншықтар жасап беруге болады ойнау үшін арнайы. Енді мен қазір мынау марғауға қарап отырып үйдегі кішкентай марғаудың бейнесін жасап көрейін. Сосын мынандай. Ал жарайды, енді сен марғауды жаса, мен мынандай қоянды жасаймын. Көжек, сұр көжек. Мен марғауды ұзын құлақ сұр көжекті жасаймын мен қазір. Түс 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 түс. Жарайды, осының ішіндегі барын ала берейін. Бірінші сұр көжектің отырған бейнесін жасауым керек. Сондықтан мен барлық ермек сазды бір қалыпқа келтіремін ретке. Сосын оның отырған бейнесіне келтіреміз. Сұр көжек қояндардың құлақтары ұзын болады ғой. Екінші аяғы бар оның. Және де оның құлағы, екінші салпаншақ құлағы. Олардың құлағы ұзын болады деп айттым ғой мен жаңа. Ал әкеміз қарамыз беті. Өзі көңілдірек. Көңілдірек пе? Иә, өйткені сен оған не істедің? Сүт берейін деп отырсың ба көңілді болатындай? Жоқ, неге мен көп бермеймін оған мысықты. Мысыққа сүт бермейсің, иә? Жарайды. Енді иә, мен бітті көздерін жасайын мына жерден. Сөйтіп менің қоянымды қазір орманға жүгіріп кетейін деп тұр көжегім. Қоянын торшы, бетіңді жуушы. Айнаға қарашы, сосын шашыңды тарашы деп айтады, иә, кішкентай балалар балабақшада. Қоянын ұқсады ма менің? Мүлде екеуін қатар отырғызып қояйыншы. Қай біздің достарымыз қарап жүрсін. Қорқынышты қоян болып кетті ма? Жоқ, қорқынышты емес. Аки, мен қарамайсыз қойнымызға. Мен қорқ. Жоқ, қорқпа. Жарайды, осында міне сүп-сүйкімді көжек болды, иә, достар? Ерсұлтанның ойымен қосыласыңдар ма сендер? Қосылмайды ешкім. Жарайды, бұл қоянды қорқытпайық ендеше. Жинап қояйын болды. Ең бастысы мен қоянға ұқсайтын бейне жасадым. Ерсұлтанға көмектесесіңдер ме, достар? Егер көмектерің қажет болса, Ерсұлтан сендерден сұрайды. Солай емес пе, Ерсұлтан? Иә, маған көмектесті достарымның. Көмек керек болып тұр дегенше, достардың атынан мен саған көмектесемін. Мен мысықтың ыдысын жасау ішіне бітті ақтақ сүт құйып қойдым, не ақтақ түсті. Қазір осыны марғау ішеді. Не жасап берейін, Ерсұлтан? Сен әлі басын жасап отырсың, мен саған денесін жасай берейін, иә? Жоқ, мен денесін жасап қойдым. Ой, сенің мысығың көп кішкентай болды ғой марғауың. Енді құйрығы керек қой, мә құйрығын жасап берейін. Жоқ, мен өзім жасаймын. Ал қане, мына марғаудың жанына қойып қояйықшы. Ерсұлтанның марғауы ұқсады ма екен? Міне, мынау сарбас. Ал Ерсұлтанның марғауы қалай аталады? Оның аты да сарбас. Сарбас па? Мына жерге жанына қатар қойып қой. Қане, көтеріп бірінші денесін қойып ал, сосын басын қоясың. Сенің қазан басы екен мысың, тура ойыншықтың басы сияқты. Оху! Міне тұр ол. Мяу! Мяу! Құйрығын тақ мына жерге.
Осы. Міне, достар, Ерсұлтанның марғау осындай болды. Құсады ма? Оның да марғау қорқынышты. Үйткенде бейік құлағы жоқ. Кішкентай. Бейік құлағын да сақпаймыз өсті. Яу, дейді сол көзде. Болды, е? Құсады ғой. Енді оның алдында біздің ғытысымыз қайда міне. Кел, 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 мен саған сүт беремін. Сүт ше ғой, сүт ше ғой. Үйшік жасаймыз. Оны бұлай қояды екеміз. Оның үстіне. А, қазір кетіп қалды оның сыртқа. Оның үстіне мынаны бұлай жапсырамыз. Мына не шығады? Ертегі деген сияқты үйшік шығады сол көзде. Мынаның барлығын бұлай жапсырамыз. Тау тастың ішінде ұйықтайды ғой бұлар, білесің бе сен? Тау тастың ішінде ұйықтаған екен оларда арнайы үйшіктер болады. Қанекей маған бере тұр. Мен тастардан қаланған үйшік жасаймын қазір. О, түсті, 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 түсті. Не істеп жатырсың? Қазір жатыр. Ағаштың діңгегі, ағаштың діңгегінің астын өсті бұлар. Әсіресе қояндар, әртүрлі. Осында біздің кішкентай жан жануарларымыз үйшік жасайды. Міне, Ерсұлтан, ағаштың діңгегіне ұқсас, үйшік осында қатпар, қатпар. Оның ішіне қояндар кірір болады. Рахмет саған, Ерсұлтан, рахмет саған әкесі. Кез келген ойынды ойнағаннан кейін артын жинап қою керек. Сондықтан бұны алып таста, біз қазір орнына барлығын жинап саламыз. Сосын достарымызбен келесі ойынымызға дейін қоштасамыз. Бүгінгі біздің қолымыздан келген ойыншықтарымыз осындай болды. Иә. Келесі бағдарламада қайта қауышқанша сау болыңдар. Сау болыңдар. Сау болыңдар, достар. Сау болыңдар.